Қайырлы кеш, ханымдар мен мырзалар. Бұл ән сайыс алаңы. Қарсыластар ережені біліп келді алаңға. Оңай болмайды, есесіне қызық болады. Бұл жұлдызды жекпе-жек. Қош келдіңіздер. Жұлдызды жекпе-жек деген өзі қызықтырып тұрды мені. Себебі қалай болады ол жұлдызды жекпе-жек? Кіммен жекпе-жекке шығамыз? Жекпе-жекке шыққанда не болады, қандай қызықтар болады? Маған соның бәрі қызық. Себебі енді қазір күнде бір жаңа жоба туып жатыр. Әлем бойынша жалпы қарап отырсаң, жаңашылдыққа құмартып жатырмыз ғой бәріміз. Сол ойлаймын да бір ерекше жаңа бір жоба болатын шығар деп соған үмітім мол. Сондай болса екен деп ниет қылып отырмын. Маған осы жекпе-жек деген сөздің өзі қызық болып тұрды мысалы. Неге ол жекпе-жек, неге ол 2-1, не болмаса 4-2 емес та мысалы. Сол ойлаймын бір ерекше болатын сияқты. Жанды дауысты айту ол керек деп ойлаймын. Себебі белгілі бір уақытта жазған эмоцияң, сол кездегі эмоциямен ол қазіргі эмоция мүмкін екеуі бір жерден орын таба алмайтын шығар. Сондықтан сол кездегі жаңағы эмоцияны жеткізу үшін жан дауысты айтқан дұрыс деп ойлаймын. Және осы жобаның бірден бір ерекшелігі және маған өте қатты ұнап тұрған несі де осы. Әндері жыл сайын жаңағы әдемі бір жаңа стильді жаңа балаларға көңіл көтеретін сондай әдемі стильмен ән орындап жүр, маған өте ұнайды. Биі, сахнада өзінің ұстауы, жалпы адамгершілік қырлары маған өте қатты ұнайды. Мен жекпе-жекте осы бейбітпен жаңағы бастаған тұрғанмен өте қуанып отырмын. Қызық қой бұл. Шында ондай жоба енді біздің халық қазір жаңағыдай жанды дауыс деген нәрсеге үйреніп жатырып қайтып шығып жатыр. Бұрын бәрі фонограммамен шығамыз, шынымен тойларда фонограммамен шығамыз мысалы болады ғой. Енді қазір осындай деңгейге болғаннан кейін неге ол қатыспасқа? Ертең қалай мүмкіндік болмай қалады, сол үшін ол үлкен мүмкіндік. Мен үшін қатысу керек, ондайға көрсету керек. Әрине біз бұл жерде жаңағы бәсекелесеміз бәрібір, ол мүмкін болады, ол болу керек, ол жақсы нәрсе. Бірақ өмірде жаңағыдай неміз сәлем деу ұрысып кетпейсің ғой бір бағдарлама үшін. Мен қандай бір сайысқа барамын, дайындалып барамын. Оның үстіне қазір рахат қой, халық жаңағы ойын тікелей білдіре алады. Сол жерде тұрып ой, сен ән айта алмадың, сен бүйте алмадың, сен сөйте алмадың деп соның бәріне дайын тұру керек қой адам. Әрдайым мақтай бермейді ғой сен. Шоу бізге жасауымыз керек. Енді оны көре жатар. Біз қазір мына жерде мен айтпай қояйын, оны не істейміз, не істеймін, не істеп қалуымыз мүмкін деп халық өзі көреді, құдай қаласа. Бірақ міндетті түрде қазір шоудың заманы, шоу болу керек, қызық болу керек. Жаңағы мысалы сіздер жақтан, ұйымдастыру жақтан ол свет, ол дұрыс музыка, дұрыс микрофондар жаңағы, дұрыс дыбыс деген сияқты. Ал бізден шоу, қимыл, эмоция. Жаным, кінәлі маған, тағдырыңның сені мұң
Өкпелейсің кімге? Қосылмас ай мен күнде. Мәңгі бірге болу жазылды дейсің кімге? Мен кетермін жыра, тамшымын болып шыра. Күзгі жаңбыр менен келіп тұрамын бірақ. Жылама жаным, кінәламағын, тағдырыңның сені мұңдеткенін. Жылама жаным, атады таңын, сенің де келер бір көктемін. Жылама жаным, кінәламағын, тағдырыңның сені мұңдеткенін. Жылама жаным, атады таңын, сенің де келер бір көктемін. Бәрекелді, қошеметтеріміз Бейбет Көшқалиев. Жаңа бейнеде. Ал, бірден сөз кезегін Ғаділбекке береміз. Бейбеттің орындауында қалай болды? Көңіліңнен шықты ма? Бейбетше айтып шықты. Бейбетше. Бейбетше. Жақсы. Өзінше айтты, әдемі. Ұнады ғой. Бәрекелді, қошеметтеріміз. Енді дәл осы жерде Бейбеттің жақтастарына, қолдаушыларына сөз берейік. Қалай болды? Во-первых, хочу отметить... Довольно-таки серьезная заявочка, деген сияқты. Мен былай деп айтайын, біздер енді Ғаділбектің айтуында үйреніп қалдық, халыққа өтіп кеткен ән ғой. Ғаділбек жүрекпен айтты өзінің репертуарындағы ән. Бірақ бүгін Бейбіттің айтуында более академический болған сияқты. Бұл ән бір ерекше қалай орындаушылығы басқаша болынды, бізге өзімізге солай қабылданды. Бәрі орын-орныменен, бәрі күшті, ровно, как мелодично дейді ғой. Қалай орын-орнымен андай. Господи, точку-точку дейді ғой. Дәл сондай болды. Сондықтан да Бейбітжан, мен ойлаймын, сен бұл әнді өзіңнің репертуарыңа алып алғаның дұрыс сияқты. Ғадош, бере сал. Ол ән саған уже достойно отработал тебе. Сенде ханшайым бар, шүкірсің ғой әйтеуір. Сондықтан да Бейбітжан, құтты болсын. Қарсы тағдырға сүйуді босқа жандырма іздеген көптен бақытты көңілін жаман қалдырма өзгенің көздеп байлығын санау мен өтер күн айшалың таңдасаң мені сұлуым қайғысыз өтер жай күнің Дәл өзіңе жанды қаладым көз келмей менде ешкімді көзіңе қана қарадым Hey! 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 Hey!
жүрем қолыңнан Ұшпасаң егер торыңнан Бақты менен табас Күл шышып жүрем жолың Мен болам жаным керегің Әнімді саған шырқап келдім Қайтесің жаным бейбітті Қаласаң бейлеп беремін Жаңа бейнеде шығып отыр. Бұлады ма көрермендер? Қолдаушылары не үшінге келген бүгін мекей айқындалды. Тамаша. Ал, Бейбіт, бір-екі ауыз сөз. Бұнады ма Ғаділбектің орындауына дәл осында ән? Сөзсіз негізі енді халық куәгер, қазылар куәгер. Енді Ғаділбек лирик негізі. Бұл әнді, енді маған арнай жазылғаннан кейін кішкене оңай соққан жоқ шынымен. Бірақ түсінігі бат, оны түсінуімен қару керек. Сол жалпы өте жақсы, енді біз Ғаділбектің несін деңгейін, жалпы білімін білеміз музыкада. Сол үшін сыйлауға тұрарлық азамат. Өте тәуекелшіл әнші десек те болады, дәл осында әнді таңдап айтып шыққаның өзі бір күйін. Негіз қиын болып шын айты керек, бейбіт. Қалай айтып жүрсін. Енді жекпе-жек бағдарламасына ең әуелгі менің келісімін бергенім, ол мен директор Мейрат хабарласты, жекпе-жек деген бағдарлама Мейрамбек ағамыз жасап жатыр деген кезде ақ. Ой, мен келіс қойдық қой сол жерде, ағамыздың әйтеуір шашпауын көтеріп барамыз ғой бәрібір де. Келістім, неге келіспеске? Егер де сен расында жанды дауыспен кәсіби деңгейде әнші болсаң, сол себепті келістім. Байқау деп қабылдамаймын. Мен ешқандай байқаулардан ешқашан жеңімпаз атанған емеспін. Мен өмір болу осылаймын, қатар тұрып айтыр. Бірақ ең басысы біреумен жекпе-жекке шығып, оны жеңу мақсат емес қой, қатысып өзің үшін бір, қалай айтсам, тәжірибе кішігірім алсаң болады, қызық болады, ол да бір... ойындағы сахналық өміріндегі бір қызықты оқиға болып қала береді ғой ол бәрібір. Сол себепті мен үшін ең басысы жеңу емес бұл қатысу. Мен айтып тұрмын, мен ешқашан байқауларды жеңімпаз болған емес. Мен сол баяғы кішкентай кезімнен Айгөлек бар, Бозторғай бар, барлығына дипломант болып келген. Әлі жүрміз сөйтіп, өтпей қалсам таңғалмаңыздар деген. Батыс сол емес, өйткені адамның жеңуі немесе жеңілуі бұл сол моменттегі сахнадағы көрініс емес қой. Бұл өмір бойға келе жатқан сенің еңбегің. Ең бастысы біз халық алдында жүрміз, әндерімізді тарту етіп жүрміз. Менің өзімнің аудиториям бар.
Шыркынай әнімен, шыркынай қандай дауыс. Ал, қазір алқасы, сөз кезек өздеріңізде. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Хабар арнасындағы жұлдызды жекпе-жек, ән мерекесі баршаңызға құтты болсын. Керемет ән, енді өзі әннің табиғатынан да өздеріңіз байқап отырсыздар, диапазоны кең. Үлкен техникалық мүмкіндіктерді қажет ететін, иірімдерді қажет ететін. Қайта-қайта айтудан шаршамаймын, синкопаға толы ән, ол сол себепті оны орындау үшін мөлдір сияқты әнші керек. Өте тамаша. Мен байқап тұрмын, әрине енді анау әлгі белдеспей жатып берісуге болмайтынын да білеміз. Сонымен қатар алаңға шыққаннан кейін анамның сылтау айтып қажеті жоқ. Бірақ ешқандай ақталып тұрған жоқ, бірақ өзіміз көріп тұрмыз мөлдірдің қатты ауырып жөтеліп тұрған. Бірақ соның барлығын үлкен дәріс алған мұқты вокал шебері екенін дәлелдеді. Неге десеңіз, сол ауруға дес бермей, бой бермей, сотыныстарды дұрыс алып, әнді пасылмен жеткізуінің өзі үлкен шеберлік деп ойлаймын. Сол себепті маған өте ұнады. Керемет. Ал Мейрамбек-аға сөз кезек өзіңізде енді. Ассаламу алейкум, ардақты ағайындар. Бүгін енді біздің кішігірім жанды дауыстағы әдемі концертіміз ерекше болайын деп тұр. Неге десеңіз, біздің қазақ еліміздің сахнасын сәнін келтіріп жүрген нәзік жандылардың бүгін жекпе-жегі. Мен өте қуаныштым, мен осындай мөлдірдей Құдай бере саған қызды осындай ән шығып қазаққа бере салғанына мен соған қуанам, шүкір етем. Аман бош, мөлдір жан. Рахмет ағай. Уақытым болмай, жаңдай көп неге жалып қойғамыз, мерекелерге ұсыныстар келесін алдын ала алып қойғамыз.
Шын десам, Меренбеге қаршын, біріншіде ол шобаға қатыстым. Себебі менің жәлі уақытымды аз әтті қыз әт. Меренбеге ағамыз қайрат жаған қатыса қой деп, енді бұл ағамыздың біз сөзін жерге тастамаймыз ешқашан. Себебі мен бала кезімнен Меренбеге ағаны тыңдап, осы қысының үнін иірімдерін үйреніп асылы өскен баламыз. Бірақ жалпы қазір өзімнің бөлек өзімнің бағытым бар, құдайға шүкір. Бірақ осы кісіден бір көп сабақ алдық, үйрендікті. Мәселе олар емес, халық сыйлайды ағамыз, сондықтан осы жобаға қатыстым негізі. Өзіме сенемін, қанша жыл болдым сахнада жүргенімізге, осында үлкен жарыстарда, байқауларда. Көбісіне қатысқам, екі жұлдызы бар, саз әлемі бар. Олардан да жақсы жүлделерді алып келе жатырмын. Бірақ бұл сайыста да жеңем деген ойым бар, шынымды айтсам. Себебі мен өзіме сенімдімін, дауысым қойылған. Я люблю тебя. Арқасында, мысалы, көп жерге кеш бергенің арқасында шығар, өзіме сені отқан қарсыласын Төрәлі. Бауырым, әне бауырым, сәттілік тілеймін. Толқыған кезер көп болады, әсіресе сахнаның алдына шыққан кезер мәрге сені хабарлап. Бірақ ең қызығы, ең күштісі адамға күш беретіні, халық қолдап жатса, шыққаннан бастап. Сен үшін жаңын беріп өзің көріпті. Сол кезде сен еш деген қорқпайсың. Әнің басталады. Ең басы сені көрек өзіңе. Терезесінің дөбіне жағайын башам. Мен романтик емеспін, сүйемін бірақ. Сенсіз күн жоқ демеспін, жүрегім жалап. Мен романтик емеспін, сүйемін бірақ. Сенсіз күн жоқ демеспін, жүрегім жалап. Күзетіп, күнде бармаймын. Тізімнен салқын сөз өтіп, күл бере алмаймын. Көшеңнен күнде жүз өтіп, үлгер алмаймын. Қайталамайық тағдырды, күнменен аям. Мен роман дегенмеспін, сүйемін бірақ. Сенсіз күн жоқ демеспін, жүрегім жан. Жүрегім жала. Бірге! Бірге баршамыз. Мен роман дегенмес бен, сүйемін бірақ. Жоқ емеспін, жүрегім жалап. Төре ғали емеспін, жеңемін бірақ. Жеңілгенді жек көрем, ренжіме жыбырақ.
берсеңіз деген дәл осы әннің тұңғыш орындаушысы Төреғалиға берейік. Қайраттың әндерінің барлығы хит қой жауап. Хит деген көңілге қонымды, құлаққа жағымды, жүрекке жететін ән. Ол ән солай құлпыртып жібереді. Оның өзінің табиғаты солай жаратылған. Оның үстіне тәжірибе деген бәрібір. Менің орындауымда тіптен басқаша еді. Қазір стадионда айтатын ән сияқты көрініп тұр маған. Енді менің орындауымдағы ән болғаннан кейін ерік мен де шығар деп ойлаймын. Рұқсат етсеңіздер осы әнді, Қайнар рұқсат етсе, Ұлықпан ағамыз рұқсат етеді ғой енді. Мен осы әнді Қайратқа сыйлаймын. Мен романтик емеспін. Әнші, әншісін тапқан сияқты ән. Қайнар, дәл осы жерде алып қосарың бар ма? Жоқ, қосылады тамаша. Енді Қайраттың қолдаушыларына сөз кезегін берейік. Дәл осы жерде Шахизада ханым отыр, Құрманай ханым отыр. Құрманай ханым, сіз алып қосарыңыз болса, ән қалай болды? Ән әншісін тапты деп жатыр мына жақта Төреғали. Жомартықты қантып әнін беріп жатыр. Мен бір сөзбен тоқтардың нүктесін қояйын. Талай қызды жылатқан. Өткен талай сынақтан. Жүрегімді жылатып тұрып, бірақ жұбатқан. Ол менің Қайратым. Ал енді өзінің жүрегіне төре болып жүрген. Әншілердің ортасында бір төбе болып жүрген. Ол біздің Төреш. Сондықтан, Төреш, сен мәртік істедің. Ерекше қызмет емес, еркекше екендігін көрсеттім. Ал ол сөзді, мен романтик емеспін деген, негіз сендер романтиксіңдер ғой, просто Қайнардың өз романтик емес, да? Сондықтан ол өзін тұрындағанға сөз жерде. Сондықтан, Қайнар, қайнап шығатын Қайнарың көп болсын жаным. Ешқандай күмәнің жоқ болсын жүрегіңде, сен мықты ақынсың, мен мойындайым. Бірақ соны жеткізетін, сүйектен өткізетін, әнімен бізді бақыт еткізетін, біздің әнші бауырларымыз аман болсын. Мен сәлем деп едім, сен қалай деп жүрсің, мен сен ойлап едім. Ең алғашқы ән жарысқа қатысуым, Алла берсі, бұған дейін мен ешқандай әннен жарысқа, сайысқа, додаға түсіп көрмеппін. Оның үстіне жанды дауыста деген тақырып қазір біздің Қазақстанда ауқымды тақырыптардың бірі болып тұр ғой әншілердің арасында. Мен кішкентайымнан айтыста жүргеннен кейін, айтыс деген үлкен мектеп мен әбден пісірген сол жер сияқты. Біз бір-бір жекпе-жек дегеннен қарсыластан қорқу дегенді, болмаса соның мысы басып кетеді ғой деген этаптардан, сатылардан мектеп кезінде жүріп, оқушы кезімізде өтіп кеттік. Сондықтан аса бір жеңем дегенде құлшыныс жоқ. Мен жеңілем дегенде ниет жоқ. Бұл жерде сондай достық кездесу болады деп ойлаймын. Әншілердің бір-бірімен кездесуі, бір-бірінің әнін айтуы. Мен білуімше ол жерде жастардың ішінде санаулы ғана сияқтымыз. Эстрадаға кеше келгендердің қатарында мен өзім былай толықтай ресми түрде 2015 жылдан бастап эстрада сахнасына келіппін. Сонда қарасам, өте тез, өте жылдам уақытта сахнаның бұл айтқанда майталмандарымен бірге жарысқа түсудің өзі түсінген адамға бір үлкен бақыт, үлкен жетістік деп ойлаймын. Сондай аты елге таралып кеткен, бізден бұрын қаншама сахналарды тоздырып қойған әншілермен бізді бір сахнаға шығарып жатса, осының өзі жеңіс сияқты. Осыдан асқан жеңіс керек жоқ сияқты. Қалай сүйдің
сені, құлай сүйдім сені, жүрегімді ұстап, жылай сүйдім сені, сені. Арман, адастырмай мені қоя тұр, шалған құшағында маған жая тұр. Жүрек сені сақтай алмадым, өмір алдадың сен мені тағы да алдадың. Жапырағын төккен жаныма күз жеткен, ораласың қашан мен аңсаған көктем, көктем. Арман, адастырмай мені қоя тұр, шалғын құшағында маған жая тұр. Жүрек сені сақтай алмады, сақтай алмадым. Үміт алдадың сен мені тағы да алдадың. Қошеметтеріміз, Төреғали Төрәлі, күліш ортаға кел. Алдымен сөз кезегін дәл осы әннің алғашқы орындаушысы Қайрат Нұрдасқа берейік. Қайрат, ән көңіліңнен шықты ма? Орындаушылық шеберлік қалай болды? Төрештің өзетпақшы, жаным, жаным болды ғой. Тәтті болды. Сондай негізі Төрешжан өте сондай өзінің бір ән айтқан кезде әдемі иірімдері бар да, адамды бауыра болатын. Бір тәттіліктер бар. Мен айтпаған, арманда мені орындамаған жәлдегі иірімдерді әдемі істедім да. Маған қаттынады. Мен енді қалай там, қалай тұсам болады. Мен де саған бұланды бердім, бауырым. Негізі, екеміздің барлық әніміз бір-біріміз кі ғой. Қалай тұсақта бір-бірімізге жарасады дұрыс па, бауырым, ә? Дәрсі бай. Сондықтан бұл ән сенікі, сенің қандай болсын, әнің болсын, мен кі деп ойлаймын. Әр қашанда жолың ашық болсын, биіктен көріне бер. Мен сені жақсы көремін. Сүйгенің қайда әнін орындаймын, бұйыртса, Нұрболат бауырымыздың репертуарында. Жақсы ән, әнінде, бірақ басқаша орындап шығып. Өзгеріс енгіземін, себебі естіп жүрген құлаққа сол күнге сіңіп қалған әннен басқаша дүние жасап шығарғым келді, себебі мен бір жанмын өзім. Сонда солай жасаған жақсы көрем. Сондықтан бірсе енді көресіздер деп ойлаймын, ұнайды, мүмкін ұнамайды. Ең бастысы эксперимент, өзгеріс бар. Thank you.
шыдай алмай шаршаймын кейде мұндайға. Жүрегім менен, күлерім менен күлімдеп тұрып, сүйгенің қайда, сүйгенің қайда, сүйгеніңе басыңды игенің қайда. Шыдай алмай шаршаймын кейде мұндайға. Жүрегің менен, күлерің менен күлімдеп тұрып, сүйгенің қайда. Жарылдым дедің, сарғаямын дедің де күзгі қайыңдай. Қайда кеттің сарғайтып қадірлім менің? Сағыныш қайда, айналдырған басымды бағырыс қайда? Мен дегенде көңілім алып ұшпай ма? Ғашық адамдар, ғашық адамдар, бір-бірім сүйіп сағыныспай ма? Сүйгенің қайда, сүйгеніңе басыңды игенің қайда? Шыдай алмай шаршаймын кейде мұндайға. Жүрегіңменен, күлердіңменен күлімдеп тұрам, сүйгенің қайда? Серік Ибрагимов, алларыңызды өнер көрсетті жаңа амплуада. Кавер нұсқа жайындағы пікірін Нұрболат Абдуллиннан білейік. Алғашқы орындаушы ретінде осы әннің. Сөз өзіңде, қалай болды? Сәл қызғанып қалған жоқсың ба? Жоқ. Негізі өзім ойымда жүрген, негізі осы жаңағы осындай жай түрін шығарам деп. Шыны керек, бүгін маған Серік идея тастағандай болды. Керемет, өзіме ұнады. Серік, жарайсың. Негізі Нұрболат дәл осы байқауда бір үрдіске айналып кетті. Қарсыласының әнін орындағаннан кейін тұңғыш авторы осы сенің әнің сияқты сыйға тарта салады әнді. Бұл жолы қалай болады екен? Енді қазақтың әні қазақтың әншілеріне ортақ қой. Мархабат. Жақсы, жақсы. Кезегінде Серіктің қолдаушыларында, қолдаушылар қандай пікір білдіреміз? Жанболаттан бастайық. Ұнады ма дәл осы қайырлы кеш? Серік, шынымен айтқан кезде бір тебіреніп кеттік бәріміз. Енді Нұрболат менде де ой болған деп өтірік айтып жатыр, енді ол айта береді ғой. Осы жерде туындады дейсің ғой. Осы жер оқып шығарсам болады екен ғой деді да Нұрболат, қой ондайын сен, түсіндің ба? Дұрыс болды. Негізі шынымен жігітке жет өнерде аз дейді. Егер де Серікте тағы бір екі қол болғанда гитараны өзі ойнайтын еді ше. Кларнетті ойнады, фортепианоны тартып жатыр, микрофонды өзі қойып жатыр енді. Серік, сөзім жоқ. Саған іштен айта алмаймын. Өлеңімнің өзегісің, жаным соны сеземісің. Ұсыныс енді маған Ұлықпан ағамыз хабарласқан. Осындай жоба болғалы жатыр. Қарсыласыңыз осындай адам. Саған осындай ұсыныс түсіп жатыр, сен қалайсың деп. Мен бірден келісім бердім. Неге десеңіз, өзім сондай бір жеке өзім сынасам деген, өзім ән шеберлігімді көрсетсем екен. Және де осы заман тобына кішкене болса да бір
септігін жақшағынан тигізейін деген себеппен қатыстым. Маған енді ең бастысы ол жеңіп шығу маңызды емес. Менен де мықтылары жеңіс көріп жатқан адамдар бар. Бірақ мен бұл жерде енді жеңіп, біреуді бір жығып дегендей бір ой жоқ. Мен өзімді халықтың алдына заман тобындағы осындай Әсет деген әнші бар деген сияқты өзімнің сондай бір көкірегімде ой болды, соны жеткізгім келді. Жеткізгім келді, жеткізгім керекпін. Сол ой болғаннан кейін соны жеткізуім керек. Музарт ансамблінің осындай атты жетелеп жүрген Кенжебек бауырымен мен жекпе-жекке шығам. Енді жұлдызды жекпе-жек дегеннен кейін бір жағынан дода деп те қабылдаған дұрыс, бір жағынан жұлдызды достық деп қабылдаған дұрыс. Енді бұл жұлдызды достық кездесу, бір екен айтып кетті деп манағы немқұрайлы қарамау керек. Жекпе-жек дегеннен кейін аты айтылып тұрғандай бір жүйрегі шығу керек. Сондықтан немқұрайлы қарамай жақсылап дайындалу керек. Екіншіден достық кездесу, енді ол жерде бір бет жыртысып, мана айқайласып төбелеспейміз. Біздің сынайы көкірегімізде тұрған, жүрегімізден шыққан әнді біз халыққа жеткізуіміз керекпіз.
өкініштің ала бол жаным дөртеп барады өмір өзен ағатай әттең менің жаным жаралы қай жағада қалады. Ұнады ма? Керемет. Ұнады маған. Енді Әсет енді өзін-өзін қандай екенін көрсетіп жатыр ғой. Сондықтан жаңа Арман ағамыз әдемі айтып кетті ғой. Заман тобы мен Музарт тобынан екеуміз көрінбей қала береміз. Шыны керек қой енді. Соны дәлелдеу үшін де өткенде Мәкең маған ұсыныс жасады, Кенжебек қатысасың ба деді. Мен бірден келістім. Өйткені мен жаңа Мейрамбек ағамыз әдемі айтып кетті ғой. Соны мен елге көрсету үшін ат салыстық. Сосын заман тобынан кімді таңдайсың деген кезде мен Әсетті таңдадым өзім. А, сізде болды ма таңдау? Әрине, мен енді. Сондықтан заман тобынан өзің таңда деді, сосын Әсетті таңдадым. Өйткені Ергенді мен ол біліп тұрмын да ұқып кететінімді. Сондықтан Әсет керемет бәрі. Ергенімді ол жаңағы... Мен шынымды айтсам, заман деген атты өзім алып дуэт жазып кеткім келіп тұр қазір. Керемет Әсет, әдемі. Сағыныштан жанарға толған көз жасыңды көруде арман өткен күннен елес болған махаббаттың шапағатты таңымысың. Заман тобының енді «Өмір өзен» деген әні мен «Мен ойла» деген әні бар ғой өзі. Сол әнімен танылған олар. Сондықтан енді «Мен ойла» деген әндерін алдым. Таусылмас төзім қайда, сарғылмас сезім қайда. Таусылмас төзім қайда. Оны енді айтып көреміз, арнайы енді халық бағасын беріп жатады. Бірақ енді олардың айту жаңағы қабілеттері бөлек болғанымен, менікі бөлек қой, басқаша ғып өңдеп, сонда басқаша ғып туындымен жасайын деп жатырмын. Оны көресіздер.
бар мен жоқ менде. Жаным оған сен мейлі сенбе. Жақын келем жанымды тербе. Жүрегімнің жалынысын сағынышы. Таусылмас төзім қайда, сарқылмас сезім қайда, өртеген жүрегімді мені аңсағанда мені ойла. Таусылмас төзім қайда, сарқылмас сезім қайда, өртеген жүрегімді мені аңсағанда мені ойла. Қошеметтеріміз Кенжебек Жанабілі. Алғашқы сөзді дәл осы әннің тұңғыш орындаушылары заман тобына берсек. Әсет, көңіліңнен шықты ма? Қалай орындап шықты Кенжебек мырза? Көп-көп рахмет. Біріншіден осы біздің әнімізді қосылып орындап жатқан осы көрермендерге мың алғыс білдірем. Енді Кенжебек ағамыз өте нағышына келіп орындады, сөз жоқ. Мен тіпті жеткізе алмаймын, керемет өте. Онда Ерген мырза жеткізеді деген ойдамыз. Барыңыз, ассаламу алейкум тағы да. Енді менің көңілімнен аранжировканың өте қатты шықты. Аранжировка жаңадан бір мен өстіп жасап алсам ба деген ой келді. Кавер деген сияқты жаңаға. Біздер енді бұрынғы ана кішкене рок ой болды да стилі. Енді сәл кішкене драйв ой дейді ғой жаңа. Аранжировок өте көңілімнен шықты. Рахмет. Тамаша, рахмет. Кезек өздеріңізге келеді. Тағы да енді біз сөз кезегін Кенжебек мырзаның қолдаушыларына берсек. Мейрамбек мырза, сізден бастаймыз әрине. Мен енді Кенжебекті ешқашан қорықпаймыз, біз Музарт тобы Сәкен екеміз. Кенжебек өлең айтқан кезде біз кейбір талай концерттерді беріп, артынан монтаж жасаған кезде, мысалға, менен, Сәкеннен кейде бір фальштар кетіп қалатын жерлер болған. Соларды кейде бір өтірік айтпай қойын, тазалайтынбыз. Кенжебек келген кезде тазаламаймыз да. Бізге Құдай бере саған осы Кенжебегімізді, бұның еңбек қормаған біз топта. Кейбір әңгімелер шықты осы Кенжебек келгелі топқа. Дайын асқа тік қалсақ, неше түрлі бір әңгімелер болған негізі. Бірақ ол Кенжебек өзін өзі адамгершілігінде, кершілігіменде, өзінің талантымен дәлелдеген жігіт. Бүгінде соның айғағын көріп отырмыз деп ойлаймын. Өзінің жеке де дара шаба алатынын бүгін сіздер көріп қуанып отырсыздар деп ойлаймын. Қазіргі таңда Динас Америкада жаңа бір жобаға қатысып жатыр. Сон дайындық үстінде жаңа осы екі жоба қатар кеп қапты. Енді еш қобалжымай, еш бір мойымай сахнаға шығады деп сенемін. Диназдың деген сахнада жүрген ол 10 жыл емес, 20 жылға жуық уақыт болды. Ол өзісінің маманы болғаннан кейін кез келген жаңағы алдына қойылған мақсатты көтеріп алып кетеді. Оған сенімім мол, сондықтан Диназдан бұрын мен қорқып отырмын жерде. Толқу әрине міндетті түрде әрқашанда менің жаңағы бойымнан кеткен емес, сахнаға шығар алдында. Өйткені ол деген жаңағы халық қалай күтіп алады екен, осы жол қалай болады екен, жаңағы ойымдағыдай бола ма екен, болмай ма екен, ұнай ма, ұнамай ма деген неше түрлі толғаныс болады. Бірақ бір шығып,
қадам бас сахнаға бір қадам басқаннан кейін әннің басын айта бастағаннан кейін жаңағы халықтың жаңағы реакциясын көргеннен кейін ол ұмытып кетеді, жоқ болып кетеді, жойылып кетеді. Бір сәтте, бір секундтың ішінде. Білмеймін солай, бірақ толғаныс болады. Осы жобаға ұсын салған кезде мен бірден ойладым Диназ екемізді бірге қоятын. Өйткені қызық қой, мысалы, екі досты бір-біріне қарсылас ретінде көрген. Мүмкін біздің достығымызды сынақсы келген шығар ең біріншіден. Бірақ ол да енді ешқандай да қиыншылық емес. Өйткені біз үшін енді бұл тек қана бір қызықты сәт болайын деп отыр. Көреміз. Не болса да халыққа бір жақсы сезім сыйлағымыз келеді әнімізбен, көңілімізбен, жаңағы сахнада көрсеткен өнерімізбен.
Бәрекелді. Қошеметтеріміз Мақпал Исабекова. Мақпал, ортаға келсе, кезек қазар алқасында Нұргүл ханым өзіңізден басты. Сізден бір пікір болсын. Ой, бай, ай, жылап жүрейін дедім ғой демен. Макося, я правда обожаю эту песню. Это для меня твой самый последний хит, пока я еще нового не слышала. Но эта песня, я хочу сказать, что ты сегодня даже исполнила, чуть-чуть даже ковырнула по-своему. Вот, даже не как на записи, да, потому что я отлично знаю эту песню. Сегодня какая-то была новая мелизматика, ну а больше всего это была душа. Особенно мне нравится, когда ты поешь субтоном. Все пробирает, у меня сердце чуть не остановилось. Алджик Терсиндер не это сна. Ерик Мырза, все звезды. Даже по прошествии 13 лет, а 13 лет назад мы записали с Макосей, начинали писать первые песни, началась ее карьера. И вот 13 лет прошло, я до сих пор вот, сидел и волновался за нее снова, как и всегда. Вот, лишь бы спела круто, лишь бы, ну, не знаю, волнение какое-то было. Мне приятно видеть ее на сцене, что она... как что бы, такое? Развивается. Вы в жюри пригласили заинтересованного человека просто, продюсера моего. Да, да, да. Это нечестно. Ең әділ төрешілер. Қалжың, қалжың. Мне приятно осознавать, что Макося выросла вот в профессионалов, большого артиста, с большого ВА. Спасибо тебе за твое творчество. Я был тронут, это было круто. Спасибо. Кездестім өзіңменне, кезім бұлпа бұл жайна, қайғым ол сезілмеге. Тұңғы көзіндегі бөлендім шапағанға, бұл нәзік сезім беді. Сезім беді, бұл әлде махаббат. Көңілді алып ұшқан шаттығым жасырам. Жандардай сағынысқа жалында басылама. Келеді құшақтағы, келеді еркеледі. Ешкімге ұқсатпады, не деген көркеме. Ешкімге ұқсатпады, не деген көркемеді. Мене елжіреге тым ұзақ жаутандадым. Жанымның сырларын айталмады. Тұңғиық көзіндегі бөлендім шапағанға. Бұл нәзік сезім беді, бұл әлде махаббат па? Бұл нәзік сезім беді, бұл әлде махаббат па? Қошеметтеріміз. Ортаға келсеңіз. Дильна сюда на высоте, то есть у нее вот свой фирменный такой тембр, который вот,
любая песня будет звучать, всегда она узнаваемая. И сейчас она спела, я убила просто. Супер, молодец. Ну, сказать нечего даже. Все на высшем уровне. Ал, Мейрамбек мырза, сөз өзіңізде. Енді бұл Дильназ қыздың Құдай әдемілігіне қосып, шынында да әдемі дауысты берген, сұлулығымен қосып, талантты берген, осындай қыздың біздің сахнамызда біздікі болғанына ризамын мен. Жасасын Дильназ! Байқау, мына байқау, кәдімгі шөлдеп келдім кәдімгідей. Бәрі қатысқым келіп, сондай бір жаңағыдай. Сосында шығар бір өзімен өзім бір көсілдім деп айта аламын. Енді ана енді күнде көріп жүрген жаңағы әншілер мен бауырларым болғаннан кейін бір бұны байқау деп өзім қимаймын. Мүмкін ол енді мүмкін емес, негізі байқау, бірақ оларды мен қимаймын. Олармен біз бәсекелесуге шыны керек, ол күнде араласып, күнде өзіміздің шығармашылығымызбен бөлісіп жүргеннен кейін иә сайысудың өзі бір енді бір жағынан қорқыныш деп айтуға келмейді, бір ыңғайсыздау неге деген сияқты бір болады. Шынымен де мен осыны сайысайын деп жатырмын ба деген сияқты болады да. Сен қорқақсың, келе алмайсың, келе алмасаң, не қалдайсың, қорқақ болмасаң, сүйме қалмасаң. Жеңілсем бе, жеңілмесем бе, бағам, сол жерді маған бақыт. Мен сияқты әншіге, мен енді басқасына өзім үшін жауап беремін. Бұл жерде мен үшін шыны керек қуаныш. Ол алда отырған сондай өнерді майталмандары, Тоқтар Серіков ағамыз, осы жобаны басталып отырған Мейрамбек ағамыздың алдында сондай тірі дауыста өзінің мүмкіншілігіңді көрсетіп ән айтудың өзі үлкен бір жетістік деп ойлаймын. Сен жанымда мен мәңгі болмайсың ба?
ғашық емес болсаң сен неге? Браво, Нурболат Абдуллин! Жандарым! Да, түймеңді түйіп отырш, қыздар, бәр саңа жанкер өп көтті әйтпесе. Ал, Арман Дүйсенова, өзіңізден бастайық, сіз енді тәжірибелі қазір алқасының мүшесісіз ғой. Оның рас, Нұрсұлтан. Қошеметтеріңіз қадірлі ағайын. Нұрсұлтан бауырымызға, Нұрболат бауырымызға. Қайырлы кеш тағы да. Бұл шында да екпінді әнді, бочкісі дүрсілдеген әнді, жанды дауыста орындаған қиынның қиын деп есептеймін мен жеке басы. Лирикалық әнді кез келген адам орындай береді, бірақ осындай динамикасы бар әнді билеп жүріп орындаған, оған енді арнайы ерекше бір пластика керек, ерекше бір әнді күш жігер керек. Сондықтан бір әнді дем алып жүріп, рахаттанып жүріп орындадың. Мына жерде жаңағы біздің көрермендеріміздің көңіл күйі арқылы сездік. Қаншалықты энергетикасы жаңағы адресатына дөп барғанында ән. Сондықтан жарайсың бауырым, тамаша, өте әдемі. Ал, тоқтар аға, сіз алғашқы айналымда Нұрболат өнер көрсеткен кезде әбден мақтаған боласыз. Бұндай дауыс біздің эстрадамызға керек болып жүреді, күткенде яқын неге келді деп. Осы жол не дейсіз? Ол сөз қайталап айтам. Айнымаймын ол сөзінен, себебі мынау сырғалы жігіттердің сыңсып жатқан заманында мынандай дауыс бізге өте қажет. Айналып кетейін Нұрболат, сенің әнің де, өзің де, тұрған тұрысың да, биің де керемет, сөз жоқ. Шын талантты, шын дарынды мойындауымыз керек. Біз осында тұрған ағаларың да, апқаларың да, біз сені мойындап отырмыз. Шын мен таланттың иесісің. Сөз жоқ. Керемет. Жақсы. Сержан мырза, сөз өзіңізде. Қош келдіңіз біздің бағдарламамызға. Рахмет. Құтты болсын. Енді қазақ ән өнерінде Абдуллиндердің осалы жоқ. Сондықтан да енді Нұрболаттан да биіктен көргім келеді. Алла разы болсын. Ең бастысы Нұрболаттың харизмасы, оның сахналық қозғалысы бәрі түгел өз орнында. Ең бірінші сол қуантатыны менің досым мынау Саят, досым жандар қалыптастырған сенімді бұзып жүрген азамат қой бұл. Алға. Көрермен көбінесе мені орда тобында көрбелер болды. Қазір осы мен 8 жыл болды, өзім жеке шығармашылығымен айналысып келе жатырмын. Соңғы жылдары қарқынды әйтеуір жұмыс жасап жатырмыз. Бірақ соған қарамастан әлі күнге шейін дастан орда тобындағы мен. Бұл жобаның бір жақсылығы менің дара екенімді, менің жеке өнер көрсете алатынымды, мені Дастан Оразбек таныса екен деген мүмкін. Өйткені орда топ әрине жақсы. Орда топ әрине маған осындай мүмкіншіліктер алып келді. Үйрендім, биледім, көрерменге ие болдым, алғысқа ие болдым. Менің ойымша бәрімізді жетілген азаматтарымыз. Сондықтан да жеке дара өнер көрсетуге дайынбыз. Бұл жердегі сайыстың ең жақсысы бір нәрсе. Нақты сен қаншалықты өнер азамат екенсің. Сондықтан да бап шаба ма, бақ шаба ма демекші. Бүгін кәдімгідей сайыс болады. Оның енді біздің жаңағы майталман әділ қазыларымыз өзер қалай деп қалай шешеді. Жақсы көріп, сен шалындырасын.
сағым қуасың. Оның жүрегі мұз екен, көңілі көз екен, мұң түрлі құбылған бір түрлі қыз екен, қиялы жүз екен, мен оны түсетім, бір түрлі болса да сүйгімді қыз екен. Дастанның орында да жаңа қырынан көрдік. Енді қазір алқасы. Негізі Дастан, білесіздер, домбырада да ойнайды. Домбыраны үнемі өз өмірге алып жүретін әнші. Төреғалидің репертуарындағы бір домбырамен әнді шырқаса да жарасатын еді. Бірақ енді өз стилінен, өзінің бағытынан айныған жоқ, бір түрлі қыз әнін таңдап алды. Көңілдеріңізден шықты ма? Қалай болды? Алтынбек мырза, сөз өзіңізде, сізден бастайық. Қиын екен қазір осы жерде айтуға. Өйткені мен мүлдем басқа әнді тыңдағандай болдым қазір. Төреғалидің орындауындағы ән халықтың әні болатын болса, но Алан айтқандай, Дастанның орындауындағы бұл ән Қазақстанның шекарасынан ары қарай тарайтын секілді. Шынымен басқа әнді тыңдағандай болдым. Рахмет, Дастан. Сәкен мырза. Алан мырзаның және Алтынбек мырзаның сөздерін растап кетейін. Шында бір Иван Дорн, сосын тағы да кімдер бар? Егор Крид, бір сондай басқа направлениедегі, басқа бағыттағы бір керемет орындау болды. Шында жалғыз Қазақстанның емес, бүкіл тамады елдеріне тарауға лайықты орындаушылық болды деп ойлаймын енді. Рахмет. Ал, Маржан ханым, сіз енді дәл осы бағытта қалай көңіліңізден шықты ма? Дәл осы бағытта өзім қатты ұнатамын. Енді көбісі білетін шығар. Бұлай мәнерлеп айтқанды кішкене былай қалай айтсам болады? Еркелеп, иә, еркелеп айтқан. Дастанның орындағаны өте қатты көңілімнен шықты. Мен мына жерде айтып жатырмын ғой. Дәл осы ән Дастанға арнайы жазылған секілді. Енді шын мәнінде Алтынбек ағамыз айтқандай, мүлдем басқа жаңағы стильде орындады. Ол әрине Дастан. Сөз жоқ, өте керемет, браво. Рахмет. Кыбыспыннан
Жүрегім мен сен